Армысыздар, ардақты ағайын, жан серіктер жақсылықтардың дәриясындай, жайдары да жағымды жаңалықтың жариясындай, қайырлы таң сазды бағдарламасы сіздердің назарларыңызда. Бүгін жұма, шілденің 18-і. Бүгінгі хабарымызда ғажайып көрмені тамашалап, 11 жасар әншінің шығармашылық өміріндегі өзгерістерді біліп, әлемнің мәдени жаңалықтарымен таныса, кітап болып жарық көрген Астананың шұрайлы шежіресіне қаныға, адамның миын шынықтыратын ақыл ой спорты жайлы біле аласыздар. Күн нұрымен жайнап, шілденің тағы бір ғажайып таң атты. Ал енді 18-ші шілденің елеулі оқиғаларын есімізге түсіріп көрейік. 1995 жылы 18-ші шілдеде Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев патенттік технологиялық ақпарат және алдыңғы қатарлы технологиялық қозғалыс жолындағы барлық тосқауылдарды алып тастауға мүмкіндік берген Евразиялық патенттік конвенцияны бекіту туралы жарлыққа қол қойыпты. Ал 2005 жылы Оралда Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің жанынан колледж ашылды. Колледж математика, физика, ақпараттық жүйе, станокты графика, халықтық және сәндік қолданбалы өнер мамандарын даярлайды. Ал колледжді бітірген түлектер оқуын сол университетте әрі қарай жалғастыра алады. Құрметті көрермен, біз әріптестеріміздің бейнесюжетінен хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Суретшілер одағы галереясына ашылған Ғания Шағатаеваның жеке көрмесі «Жаңғырық» деп аталады. Экспозициялардың ерекшелігі картиналардың монотопия стилінде жазылғандығында, яғни баспа графикасының бір түрі. Тегіс материалға бояу жағылып, кейін қағаз бетіне түсіріледі. Сурет салудағы мұндай техникада әрбір кескін ерекше, бірін-бірі қайталамайды, дейді автор. Маған бұл техника көптен бері ұнайды. Неге десеңіз, бұл қылқаламмен салған суреттен өзгеше. Абайсызда пайда болған кескіндерді береді. Кереметтігі соншалық, ескен желдің левін сезінетіндей әсер аламын. Негізінде графика өнеріне жатады. Ал монотопия техникасы сол графиканың күрделі түрі. Өзінің шығармашылық ой қиялына ерік беріп, картинаға жан бітіретін Ғания белгілі бір шектеулер қоюдан аулақ, керісінше кеңістікке, еркіндікке ұмтылады. Әрі шығармашылық сынақтар жасаудан қорықпайды. Сондай ақ көрме аясында фотосуреттер, инсталляциялар, перформанстар қойылған. Ғания суретші ретінде кез келген материалда, кез келген техникада жұмыс істей біледі. Тіпті кәдімгі қағазға жан бітіріп, ерекше композициялар құрады. Бұл жұмыстардың ішінде пластика, қағаздан жасалған мүсіндер бар. Бірақ оны шығармашылық тілде арт-трансформерлер деп атайды. Әрине, бұл бұйымдар қолдан жасалған, бірақ ол түп нұсқаға жақын бұйым саналады. Өйткені оны әркім өзінше жасағандықтан нағыз көшірме емес. Сарапшылардың пікірінше, Ғания Шағатаева қандай шығармашылықпен айналысса да, оның нәтижесі көпшілікті қуантады. Мысалы, абстракциялық монотопия өнерімен ол бірнеше жылдар бойы айналысып келеді. Осылайша суретші республикамыздың графикалық өнеріне өзіндік үлес қосып, ерекше қолтаңба қалдыруда. Қазақстан Республикасының ұлттық академиялық кітапханасында Астана қазақ елінің астанасы атты көрме өтуде. Жасампаз елордамыздың күннен күнге ажарланған нұрлы бейнесін тамашалау кез келген адамның жанын жадырата түсері сөзсіз. Астана опера мемлекеттік опера және балет театрының мұражайы сахна шежіресі атты көрмені көрермен назарына ұсынып отыр. Көрмеге Қазақстанның опера және балетінің аса көрнекті қайраткерлері мен артистерінің сахналық костюмдері мен фотомұражай материалдары қойылған. Астана опера мемлекеттік опера және балет театрының алаңы сіздерді жаз бойы күтеді. Латын Америкалық билер мәдениетіне арналған би фестивалінің бағдарламасында жергілікті би студиялары мен мектептері бишілерінің орындауындағы көрнекі бал кештерінің билері және Латын Америкалық билер қатары бар. Бұл шара Астананың үздік би ұжымдарын Evolution Summer Fest фестивалі аясында бір алаңда бірігуге шақырады. Өте әсерлі мереке. Құрметті көрермен, жаңа күн өздеріңізге жақсылыға келсін. Мына бір ән көңілдеріңізді сергітіп, бүгінгі күнді сеніммен бастауларыңызға ықпал етсін дейміз. Қайырлы таңның сазды сәлемі сіздерге арналады.
ой таба алмаспын асылды, жүрегім жылағанын жасырды. Шарасыз ұмытармын қимастан, өткізіп айлар жылдар ғасырды. Армандар сенде қалған аңсатты, ұмытамайтшы қалай сол шақты. Махаббат шыншылдықты қалауш ет, көңілің өзге жанды аңсапты. Өңсіз мені, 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 мені аңсап жүрсің бе? Менде сені, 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 сені сағынам күнде. Сағындым жаным сені сағындым, тағдырдың жазғанына бағындым. Бағыңды тіліп сенің әрдайым, тәңірге жылатпа деп жалындым. Өнсіз мені, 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 мені аңсап жүрсің бе? Менде сені, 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 сені сағынам күнде. Бүгінде 7 жасында Алматы циркінің сахнасында жеке концертін өткізген дарынды бүлдіршін Ермек Балжігітті білмейтін адам кем деген. Рэп әндерді пластикалық би қимылдарымен нәшіне келтіре орындайтын Ермек қазірдің өзінде қайнаған шығармашылық ізденісте жүр. Оны жас дарынның шығармашылық өміріндегі жаңалықтарынан аңғаруға болады. Әсерлі әңгімені әрі қарай әріптестеріміз тарқатады. Ермек Балжігіт 4 жасынан бастап ән айтып, 5 жасынан сахна төріне шыға бастады. Ол Майкл Джексонның мәнерінде ән шырқап, рэп билейді. Енді Ермек жаңа әнге бейнебаян түсіруді ойластырып жүр. Сонымен Ермек жеке шығармашылығында қандай жаңалықтар бар? Аймау деген әнге клип түсіреміз. Екінші жаңалығым, мен өзім ән жазғам. Енді мен әкем композитор болғаннан кейін өзім соны жазып, одан кейін әкеме көрсетуге бір өзім ыңғайсызданып, енді қалай көреткен деген сияқты. Сосын одан кейін сол папама, әкеме көрсетіп айтып едім, жақсы деп жазамыз деген. Енді
Жас әншінің әкесі сазгер Қанат Ибрагимов бүгінде өз шығармашылығына ерекше көңіл бөлген. Ермектің айтуынша, әкесі оған тек бағыт-бағдар беріп, шоу-бизнес саласында жол сілтейді. Ал өз басым жеке шығармашылығымда жетістікке жету үшін тыңбай еңбектенемін дейді. Мектеп оқушысы болғаннан кейін білім мен өнерді бірге алып жүруге талпынады. Жаз демалыс кезі, ал бала әнші жазғы демалысын қайда өткізеді екен? Мен енді өзім бір басқа шетелдерге шыққаннан көрі, мен ауылға барғанды өте жақсы көремін. Ауылда толғаннан кейін мен ауылдың табиғатын көрмесем, ауылдың тауын көрмесем өзім тұра алмаймын. Өйткені ауылда рахат емес па? Тауға шығасың, балық аулайсың, атқа мінесің. Міне бұл Ермек бал жігіттің жеке өміріндегі соңғы жаңалықтар. Адам анасынан қанша талантты болып туса да, ізденіссіз, еңбексіз, өнерде танымалдыққа, табысқа қол жеткізу мүмкін емес. Қазіргі таңда театр мен кинода сомдалған рөлдерімен өзінің қайталанбас актерлық дарынын мойындатқан сахна тарландарының бірі Күнсұлу Тұрғынбек қызы десек, қателеспеспіз. Бүгін Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрының артисі Күнсұлу Тұрғынбек қызы біздің студиямызда қонақта. Хош келдіңіз, Күнсұлу. Таңертеңгі біздің шақыруымызды қабыл алып келгеніңізге рахмет айтамыз. Сіздер қонақжайлық танытып бағдарламаларыңызға шақырған сіздерге рахмет. Әдегеннен бірінші айтарым, мына көзі қарақты көрерменге еңбектеген баладан еңкейген қарияға дейін қуантып жеткен қасиетті Рамазан айы барлықтарыңызға мүбәрәк болсын. Алла разылығы үшін ұстаған оразаларыңыз, дұға тілектеріңіз қабыл болып, соның жақсылығы шарапаты біздің еліміздің амандығы мен тыныштығына тие берсін деп айтқым келеді. Рахмет. Жаңағы қазақ сөзден семірген халық, сөзден сескенген халық дейді. Сөзге семіруге де болады, сескенуге де болады. Жаңағы бір екі ауыз сөзіңізде театрдың тарланы деген мен үшін тым үлкен қатты бағалау. Сондықтан мен әзірге ол бағалаудан бас тарта тұрайын. Мен әзірге қадамын енді-енді ғана нық баса алып жүрмін ба деп өзіме-өзіме әлі баға бере алмай келе жатқан балапан актрисалардың бірімін деп есептеймін. Ғабит Мүсірепов атындағы балалар мен жасөспірім театрында қызмет еттіңіз. Енді қазір Мұхтар Әуезов атындағы театрда. Осы екі театрдың арасында жүрген күндерім деп отырсыз. Негізі актриса ретінде қалыптасуға режиссерлардың тарапынан осы менің режиссерім дейтін режиссеріңіз бар ма? Көптеген рөлдерім Оразхан Кененбаев. Ол кісі өте талапшыл, қатты десем де болады. Кейде өте қыздан да жұмсақ мінез кездері болады. Өте талапшыл, содан кейін жаңағы өте білімді, ілімді түрде түсіндіретін сондай режиссер. Менің 5-6 спектаклім сол кісімен сахнаға мен сол кісінің спектакльдерімен рөл алып шықтым. Және Захаров дейтін жаңағы Гогольдің үйлену спектаклінде мен Агафья Тихоновнаны ойнайын біздің ауыз театрында. Қалыңдықты. Маған ол кісімен де жұмыс жасау қатты ұнады. Кейде бір бітімі бөлек, ерекше көзқараста жазатын қаламгерлердің, драматургтардың шығармаларында рөл ойнауға тура келеді. Сондай бір кесек, керемет, жай қарапайым көрермен түсінуі қиын шығармаларда ойнап көрдіңіз бе? Қандай рөлдерді атап айтар едіңіз? Жақында біздің театрда Қасқағым спектакль дүниеге келді. Қызық болғанда жайғына мен қазір түсінбеймін бір нәрсені. Біздің сыншылар мен көрерменнің арасында өте қатты үлкен айырмашылық, өте қатты көпір жатқан сияқты. Сыншы қабылдай алған дүнияны қарапайым көрерменіміз қабылдай алмайды. Қарапайым көрерменіміз өте қиын дүниені қабылдап қойған, жұтып қойған, жүрегіне қондырып қойған дүниені сыншыларымыз қабылдай алмай ит әлекке түсіп жататын кездер болады. Қасқағым спектаклі қойылды. Сол спектакльде режиссердің бір жағынан өзінің талауы бойынша, менің өзімнің ішкі жан дүниемнің қалауы бойынша қазіргі көрсоқыр дүние. Көрсең де көресің, көрмесең де көресің. Көрсоқыр дүниеде көре алмайтын. Көкірек көзі ояу емес, жабық, ештеңені сезіне алмайтын мылқау, меңіреу, тас, я көз жоқ, я тіл жоқ, я сезім жоқ. Сондай бір дүбірі дүниені жасағым келді. Ол әшен жай ғана спектакльдің соңында шығатын полицейский.
Ол жындыхананың несінде өрбетін дүние Сәбит деген жігіттің маңайында. Бәріміз бір психиатрлық клиникадағы жүрген тағдырлас адамдар сияқтымыз. Сонда жаңа полицейдің рөлін алып шықтын, аты да жоқ оның. Бірақ заты бар, мен үшін. Бірақ оны көрермен жақсы қабылдаған мен сыншылар қабылдай алмады. Өкінішке орай. Енді ол елдердің бәрі, сыншылардың бәрі қабылдай беру шарт емес шығар деп ойлаймын. Әуелі мен үшін көрермен маңызды. Егер мен басқаша сезіне алсам, ол жерде кәдімгідей жаңағы жалғыз көзді, өмірден опық жеген, алғашқы сәтінде полицейске әділдікті қуалаған таза, өзіміз сияқты еркін құлшынған жақсылыққа сондай қыз деп елестеттінде, солай өмірбаян құрып алдым. Өмірбаян ештеңе жоқ еді ғой, жай әшін сөз айтып тұрады оны. Сөйттім дағына соны айттым. Қоғамның өзгертіп жерген сондай ролін жасап шығардым. Енді ол көрермендер жаңа маусымда келіп көрсе болады, Алла нәсіп етсе. Ондай-ондай рөлдер бар. Оралхан Бөкейдің Мағрипасын армандап жүрмін негізінде. Тамаша жүргізушісің. Дауысыңды енді бәріміз айтып отырмыз театрда, кинода. Енді осылардың қайсысы жақын? Театр ма, кино ма, телевидение, радио ма? Әлбетте бірінші орында ол театр. Бірнеше өнердің басын бір қазанға сыйдыра білетін. Билесең де, ән салсаң да, шүлдесең де, айғайласаң да, жыласаң да, мұңайсаң да, қуансаң да, бәрін бірдей қабыл алалатын. Жаңағы сәбізді несін салсаң да, сорпаның дәмін бұздырмай етіп, қайнататын ол қара қазан, ол қара қазақтың қара шаңырағы, қара өнері, театр өнері деп білемін. Енді Фариза апамның өзінің аузынан естігенмін, қандай керемет Күнсұлу өлеңді керемет оқиды. Актерлардың ішінде өлеңді оқи алатын актерлар бар, оқи алмайтын актерлар бар. Поэзияға жаның жақын қызсың. Бір өлең оқып берсің. Сәл жастау кезімізде жазылған бір өлеңім бар еді, соны оқып берейін. Жарайды, тыңдаймыз. Арманым аппақ, алыстаңсап толаған, мен қалдым жалғыз, мекенім теңіз шулаған. Мен теңіз, сен ай, біріне бірі жете алмай, шарқырып қалды ау шағала сезім сен алмай. Сағынып сол бір әдемі кештің самалын, аңсау мен сені, таусылдау менің амалым. Өзіңсіз өткен өзгенің тәтті күндерін қиналып жаным, сыбырлап қана санадым. Қиялым ұшқыр, қиыннан табар жауабын, ағадал сезім өзіңе қояр талабым, жапырақ жаным теңіздің сүйіп толқынын, толқыды жүрек, толықты жасқа жанарым. Өмірім кеме, теңізде жүзген бағытсыз, қайғысыз, мұңсыз. Адамдар неткен бақытсыз, жаралап жанды, қоштасар күнге алтыным таусылып тағат, осынша неге асықпыз. Қандай керемет. Ұйқыдан жаңа оянған көрермен осы Күнсұлудың орындауында өлеңді тыңдап, поэзияны қайтадан жастыққа жантайып кетпесе. Керемет Күнсұлу, мына өнеріңіз өрлей берсін. Ешқандай да қиындықтар талантты қыздың алдында кедергі болмауы керек. Бұлай қалған жағдайда ішкі күш бар, мықты потенциал бар, сонымен тек алға деп өмір сүреміз. Шабыт тілеймін. Рахмет. Рахмет. Ал біз хабарымызды әлемнің мәдени жаңалықтарымен одан әрі жалғастырамыз. Римнің біздің дәуірге дейінгі бірінші ғасырларында болған Венемациум қаласының орны ең көне сәулет саналады. Қазіргі уақытта мұнда ерекше мұражай бар. Археологиялық мұражайға мамонттың ірі скелеті жеткізілді. Жыртқыштың қалдықтары осыдан 2 жыл бұрын Сербиядағы көмір шахталарынан табылған. Ғалымдар бұл сүйектер ұрғашы мамонт екенін анықтап үлгерді. Оның ұзындығы 4, ал биіктігі 5 метрге жуықтайды. Ал салмағы 10 тоннадан асады. Осындай үлкен жәдігерді орналастыру үшін Венемациумде мамонттардың бағын салу қолға алынбақ. Шынын айтқанда, 2 жастағы ғалымдар үшін зілдер, яғни мамонттар туралы ақпарат беріп, балаларға тарихтан сыр шерту өте қызық жоба. Байқауымызша, бұл бастамамыз көптің көңілінен шыққан тәрізді. Осындай ерекше саябақтың ашылу рәсімі осы мамонтқа арналады. Мамандар скелетті түрлі түсті шарлармен безендіріп, кішкентай қонақтарды қабылдай бастады.
Лондон тұрғындарына айдағар қонаққа келді. Дәлірек айтқанда 16 метрлік батпырауы қонақтар мен тұрғындардың көз қуанышын айналды. Аталған акция анимациялық картинаның екінші бөлімінің түсіріліміне арналған. Айдағар Лондонның екі қабатты автобустарынан аздап үлкендеу. Айдағарды қалай қолға үйретеміз атты мультфильмді DreamWorks студиясы шығарған. Бұл викингтер мен айдағарлар туралы трилогияның екінші бөлімі. Тәуелсіз еліміздің тұғыры, Еуразия кеңістігіндегі жарық жұлдыздай жарқыраған Астананың іргетасы қаланғаннан бүгінгі күнге дейінгі оның шұрайлы шежіресі Егемен Қазақстан газетінде көрініс тауып келгені бәрімізге белгілі. Егемен Қазақстан газеті 20 жылға жуық жылнаманың негізгі беттерін жеке кітап етіп, Астананың туған күніне арнайы тарту етіп отыр. Тақырыпты әріптестеріміздің бейне сюжетінен тарқатамыз. Тәпті өмір тудырады. Еліміздің жүрегі Астананың туған күніне орай жарық көрген Астанат Еңбектің дүниеге келуіне, тәуелсіз Қазақстан Астанасының арқа төсіне көшірілуі ғажайып қаланың тәуелсіз елімен бірге өркендеп гүлденуі себеп болып отыр. Жас қала Астананың жарқын беттерін еліміз Егемен Қазақстан газетінде жарияланған мақалалардан оқып, оның күн сайын ажарлана түскен сәулетін газет бетінен тамашалап талай мәрте сүйсінген. Бүгін Астанамыздың шұрайлы шежіресі жеке кітап болып оқырманға жол тартты. Әлі есімде тіпті Астананың көшіру идеясы алғаш пайда болған кезде президенттің қасынан бізге Қуаныш Сұлтанов келіп түсіндірді. Ағайындар, ел көшейін деп атыр, Астананы сол жаққа көшіру қажет деген ой туып отыр. Соны біз айтуымыз керек деген идея айтылған кезде біз бәріміз қоштадық. Және жанымызбен қоштап соған ат салыстық. Мына кітаптың ішінде жүздеген адамның аты бар. Көпшілігі кәдімгі елге белгілі қайраткерлер, сол Астананың көшіруінің өзі орынды екендігін, бұл өмірден туып отырған қажетті екендігін айтып мақала жазды. Ия, Егемен Қазақстан газеті сол кезде арқаға бет түзеген ұлы көшке тілекші болып қана қойған жоқ. Тәуелсіз жас мемлекеттің жаңа астанасында болып жатқан барлық жаңалықты күн құрғатпай жариялап, халықты құлағдар етіп отырғаны бәріміздің есімізде. Кезінде газетке шығып, бүгін кітап бетінен өз орнын тапқан материалдар арқа төсінде асқақтаған Астананың тарихынан сыр шертеді. Бұл Астананың Алматыдан Астанаға көшкендегі қозғалысын жүрегін, лүпілін көрсететін кітап деп ойлаймын. Бұның ішінде үлкен-үлкен ғұламаларымыз, біздің үлкен жақсы журналистеріміз, біздің әріптестеріміздің жүректерінің сөйлеп тұрғанын көресіз. Егер мына кітапты жан бітсе, соның ішіндегі жүрек жарды әңгімелердің бәрі қазір кітаптан шығып, жүгіріп кететіндей болып көрінеді маған. Бұл кітапта Астана туралы идея айтылғаннан бастап, Астана салына бастаған кездегі жылдан жылға, айдан айға Астана қалай көтерілді, соның дәл сол кездегі оқиғалар, дәл сол кездегі проблемалар бірінен соң бірі тізбектеліп айтылып, осы менің Астананың жылнама шежіресі сияқты кітап деп айтуға болады. Бүгінде Астана жарқын жетістігіміздің көрінісіндей асқақтап, арқаның ұлан-ғайыр кеңістігін өзінің қайталанбас сәулетімен шырқ иіріп көркейіп келеді. Астана толығымен әлі салынып біткен жоқ, яғни оның тарихына жарқын беттер қосылып қалыңдай бермек. Шын мәнінде бұл өзіміздің Егемен Қазақстан дейтін қазақ баспасөзінің қара шаңырағының үлкен бір тындырған шаруасы деп есептеймін. Бұл енді халық оны бағалауы да керек. Бағылайтын да шығар. Осында шыққаннан кейін талай біз қайраткерлердің пікірінде білдік, оқып, мына бір керемет дүние болған екен деген сөздерін естідік, соған марқайдық. Бұл біздің ұжымымыздың тындырған бір үлкен шаруасы деп есептеймін. Болашақта да тәуелсіздігімізді тұғырландырар елбасымыздың әлемді мойындатқан іргелі шешімдерін және елімізде болып жатқан тарихи айтулы оқиғаларды жариялап отыру Егемен Қазақстан газетінің тұрақты тақырыптарының бірі болып қала бермек.
Қымбатты көрермен, адамның ақыл ойын шынықтыратын спорт түріне шахматты жатқызуымызға болады. 5-ші ғасырда Үндістанда дүниеге келген бұл ойын әлі күнге дейін өз мәнін жоғалтқан емес. Шахмат адамды жылдам ойлануға, аз ғана уақытта шешім қабылдап әрекет етуге тәрбиелейді. Ендеше әріптестеріміздің бейне сюжетіне зер салайық. Жылдан бастап дүние жүзі бойынша шілде айының 20-шы жылдызы халықаралық шахмат күні болып белгіленген. Бүгінгі таңда дәл осы ойынға қызығушылық білдіретін адамдар санын есептеу мүмкін емес. Шахматты кез келген жастағы адамдар ойнай береді. Бүгінде арнайы шахмат ойнайтын орындар қаладағы саябақтарда да салынған. Бұндай жерлерде шахматтан өзара сайыс ұйымдастыруда дәстүрге айналған. Мысалы, мына шахмат сүйер жандардың ең үлкені 75 жаста. Ойыншылар күніне бірнеше партияға дейін ойнайды. Шахмат бұл ескі жаңағы ойын. Бұл жаңағы ойлау қабілетін асырады. Сол үшін мен зейнетке шыққан екен, осы шахматқа көбірек көңіл бөлетін болдым. Мысалы, өшірге 3 жылдан бері қатынаймын. Күн ара, күн сайын дегендей, уақыт болған кезде. Қазіргі таңда еліміздегі шахмат саласындағы жеңімпаздардың жеткен жетістіктері әлемдік бәсекелестікке теңестіріп келеді. Қатап айтсақ, Дәрмен Сәдуақасов, Динара Сәдуақасова, Жансая Әбдімәлік, Бибісары Асаубаева, Гүлісхан Нақбаева Азия олимпиадасының жеңімпаздары. Жансая Әбдімәліктің академиясы өкілінің айтуына қарағанда, бұл спорт түріне деген қызығушылық халықаралық дәрежедегі жеңістерден кейін артатын көрінеді. В 2008 году, когда Жансая впервые стала чемпионкой мира. 2008 жылы Жансая Қазақтан шыққан ең алғашқы әлем чемпионы атанып жеңіске жеткен болатын. Сол жарыстан оралған соң, барлық жас буынның шахматқа деген қызығушылығы артқаны соншалық. Директорымыз тез арада шахматтан қосымша үйірме ашу керек деді. Себебі шахматпен айналысуға 300-ден аса адам ниет білдірген болатын. Жансая Әбдімәліктің биыл ашылған бұл академиясында жасөспірім балалар 4 жастан бастап жаттығуда. Қазақстанның белгілі шахмат шеберлері осы мектеп қабырғасында тәлімгер ретінде қызмет көрсетуде. Айта кету керек, ғалымдардың айтуына қарағанда, шахмат бала миының сол жақ бөлігінің ойлау қабілетін жақсартып, оқу үлгерімінің жақсы болуына септігін тигізеді. Нақтырақ айтсақ, баланың ойлау қабілетін жақсартуы, оның шахмат ойнауына ғана емес, оған өмірде де үлкен септігін тигізері сөзсіз. Тіпті тәжірибе ретінде осы Алматы қаласындағы 20-30 мектепте шахматтан қосымша сабақ, не факультатив ретінде дәріс берілсе. Ол мектептерде біздің жаттықтырушылар сабақ беріп, балаларды шахмат әлеміне бойлатар еді. Бір қызығы, бұл ойын түріне түрлі салаларда қызмет жасайтын адамдардың қызығушылықтары басым келеді. Алғаш жарысқа қатысқанымда бірден жүлделі орынға іліктім, 4-ші разрядты қорғадым. Бүгінде мен бұл ойынға балаға берер пайдасы мол құрал ретінде қараймын. Біз дәстүрлі түрде жылда шахматтан сайыс ұйымдастырамыз. Ал биылдан бастап осы сайыста жеңімпаз атанған бала 5 жыл бойы Қазақ-Британ техникалық университетінде тегін оқуға мүмкіндік алады. Биылғы турнир Алматы қаласында 29 шілде күні өтеді. Бұл шахмат додасына 9-11 сынып аралығындағы мектеп оқушылары еліміздің әр облысына келіп қатыса алады. Жақсылықтың нышанындай болып, табалдырығымыздан аттаған жаңа күн баршамызға жақсылыға келсін. Біздің таңғы жүздесуіміз осымен аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болайық ағайын.